Ал жетісулық жұртты тұрғын үй жер телімін беру, денсаулық сақтау және ауыл шаруашылығына қатысты түйткілдер алаңдатады екен. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталовтың қабылдауына келгендер негізінен осы салаларға сұрақтарын қойды. Күн ұзаққа созылған кездесуге 100-ден аса тұрғын келді. Жолданған сауалдарға байланысты арнайы комиссия құрылды. Жұмыс тобы ертеңнен бастап әрбір талап тілекті тексеріп, тұрғындарға егжей-тегжейлі жауап беретін болады. Бүгіннің өзінде бірқатар өтініш оң шешімін тапты. Одан бері алтай өтті ғой, үш қандай жауап жоқ. Мен қазір тапсырма берем қалаға. Содан кейін мына шешімін сізге жеткізіп айтамыз. 2005 жылдан бері 82 болып неге тұрған кезекке. 16 жылы инвестиция жүріп атыр дейді, мені өчіріктен алып тастаған үшін жоқ болып кеттім. Сол мәселемен келген. Әкім тапсырма берді, бір аптаның ішінде жауап береді деді. Текелі қаласы мен Талдырған қаласында 41 бала мүмкіндігі шектеулі, яғни зағип балалар бар. Біздің ең негізгі ойымыз, негізгі мақсатымыз осындай балаларға 16 орталығын ашу, яғни зағип балаларға және де дені сау бірақ көз аурулары бар балаларға көмек көрсету мақсатында педагогикалық, психологиялық, медициналық жағынан көмек көрсету болып табылады. Бүгінгі жиналыстан біз қолдау таптық. Және де ары қарай ісіміз оңға басады деген ойдамыз.